Сумдық жағдай. Рагозин қазақ балаларына соғысты дәріптетіп жүр. Бізде өзі бейлік, басшылық деген бар ма? Ағырда, сол ағырданың айналасындағы қаптаған шенді шекпенділерді, құзырлы министрліктерді айтамыз. Бар болса неге үнсіз? Айдай әлем көргенде Қазақстан билігі көрсе де көрмегендей үнсіз жатуы қалай? Дәл осылай сұрау салуымызға себеп те бар. Күні кеше ғана Байқоңыр ғарыш айлағында халықаралық деңгейдегі сепаратистік акция өтті. Ресей президенті Владимир Путиннің Украина территориясына басқыншылық жорығын қолдау акциясы. Таңғаларсыз, бірақ бұл біздің жерімізде болып жатыр. Шамамен 30-ға жуық көлік Путиннің соғыс символы Z және V белгілерін бейнелеген. Оны Роскосмостың бастығы Дмитрий Рогозин деген дәушеке сүйіншіліп, өзінің әлеуметтік желісіне жариялаған екен. Ол былай жазыпты: "Бүгін Байқоңыр қаласы мен Байқоңыр ғарыш айлағында Ресей Федерациясы президенті Владимир Путин мен Ресей Федерациясы қарулы күштерін қолдау акциясы өтті. Акцияны ұйымдастырушылар Байқоңыр қаласы әкімдігі, Роскосмос МК қызметкерлері мен Байқоңырдың болашақ жастар қозғалысы депті. Бұлар кімдердің болашағы? Айта кетейік, Қазақстандағы елдік толқулар, яғни қаңтар оқиғасы кезінде Байқоңыр қаласы әкімдік, қала тұрғындары, Роскосмос қызметкерлері және ресейлік ұжымдық қауіпсіздік шарттық ұйымы күштерінің көмегімен қауіпсіздік пен тұрақтылықтарды сақтап қалды деп жазыпты. Бұл мақтану ма, әлде өз күшін білдіру ме, бұл да белгісіз. Бірінші мәселе, Ресей президентінің басқыншылық жорығын һәм қан қасап соғысты қолдаушылар тек Байқоңыр ғарыш айлағындағы Роскосмос қызметкерлері емес, Байқоңыр қалалық әкімдігі ондаған оқушы жастар. Рогозин солай дейді. Әуелі олар қазақстандық оқушылар, желіде тараған ақпараттарға сүйенсек, олар 10-11 сыныптың оқушылары. Осы жерден екі заңды атап өтейік. Біріншісі, Қазақстан Республикасы Конституциясының 20-ші бабы 3-ші тармағында онда соғыс пропагандасына үзілді-кесілді тыйым салынған делінген. Ал Байқоңырда қазақ балаларының Қазақстан балаларының Путиндік соғыс пропагандасына тартылуын қалай түсінеміз? Бұл заңсыздыққа кім жауап береді? Екінші заң, Қазақстан Республикасы бала құқығы туралы заң. Оның 36 және 39-шы баптарында балаларды нәсілдік, ұлтараздық, әлеуметтік араздық, соғыс, терроризм, тағы да басқан дүниелерге насихаттаудан қорғау туралы айтылады. Ал осы заңға да қайшы келіп отыр. Сондықтан қылмыстық жауапкершілік қарастырылу керек. Екінші мәселе, соғысты қолдау акциясын ұйымдастырушылардың бірі Байқоңыр қалалық әкімдігі. Байқоңыр қаласы 77 мың жан саны бар қала. Ол Қазақстанның территориясы. Қаланы Ресей 2050 жылға дейін жалға алған Байқоңыр ғарыш айлағымен бірге қосыпты. Қазақстандағы статусы республикалық маңызы бар қала. Алайда Байқоңыр қаласы орналасқан Қызылорда облыстық әкімдігінің ресми сайтында облыстың құрамы ретінде көрсетілмеген. Ресейдегі статусы федералдық маңызы бар қала. Жалға алу мерзімі аяқталғанға дейін, бірақ Ресей Федерациясының субъектісі емес. Енді жоғарыдағы мәселеге қайтып оралсақ. Қазақстан билігі Украина мен Ресей арасында 24 ақпаннан бастап 15 күннен бері жалғасып келе жатқан соғысқа қатысты позициясын ресми жариялады. Қазақстан бұл мәселені бейтарап екенін айтты, тіпті Украинаға гуманитарлық көмекте жіберіп қолдады. Яғни Қазақстан соғысты қолдамайды, алайда Ресей жалға алып отырған Байқоңыр басшылығы Қазақстанның бұл позициясына пысқырмайтынын кеше нақты іспен көрсетті. Ол аз десеңіз, соғыс пропагандасына қазақ балаларын, Қазақстан балаларын араластырды, сөйтіп Қазақстан Республикасының заңдарын тағы да өрескел бұзып отыр. Бізше болса, бұл бассыздыққа Қазақстан Республикасының бас прокуратурасы құқықтық баға беруі тиіс. Байқоңыр қаласы орналасқан Қызылорда облыстық әкімдігі Гүлшара Наушанқызы Мұхтар Тілеуберді тізгінін ұстаған Қазақстан Республикасының сыртқы істер министрліктері үнсіз қалмау керек деп ойлаймыз. Әзірге бұл аталған лауазымды кісілердің аталған фактіге қатысты ләм нен деп үн қатқан естіген жоқпыз. Сондықтан сауалымызды жоғарыға төтесінен қойдық. Мақала Абай кезет порталынан алынды, авторы Нұргелді Әбдіғани. Я, Ресей жалға алған шығар, бірақ ол Қазақтың жері. Сондықтан ондағы адамдарды өзінің соғыс пропагандасына тартуға қаншалықты қақысы бар? Өз ойларыңызды жаза кетіңіздер. Айтысмасы арнасына тіркеліп, достарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыздар.